Сәлеметсіздер ме 5-ші сынып оқушылары, бүгінгі видеода, яғни екінші бөлім Living Things тақырыбының соңғы беттері, яғни 31-32 беттері түсіндіріп беретін боламын. Оқушылар каналда WORKBOOK түрінде жауаптары бар, және де ПЖБ, ТЖБ деген бөлек плейлисттер бар. Сол плейлисттерге кіріп, ПЖБ мен ТЖБның жауаптарын көре аласыңдар. Ендеше сабақты бастаймыз. Бірінші жаттығу Complete the text with words from the list дейді. Яғни мұнда текст берілген, осы proud, shirt and collection сөздерін бос орындарға дұрыстап қоюымыз керек. Бірінші, Hi, сәлем, my name is Sanjar and I'm from Алматы, Kazakhstan. Менің есімім Санжар және мен Қазақстаннанмын, Алматыданмын дейді. I'm 11 years old. Мен 11 жастаймын. My hobby is collecting football shirts. Shirt сөзін қоямыз. Менің хоббиім футбол фанаттарының, футбол ойыншыларының футболкасын жинау дейді. I've got a great collection of the shirts of all my favorite players in Қайрат. Қайрат футбол командасы менің сүйікті командам. Оның барлық мүшелерінің менде футболкасы бар дейді, коллекциясы бар дейді. My favorite one is Ермек Қуантаев's number 13. Менің сүйікті ойыншым Ермек Қуантаев 13-ші номерлі дейді. It's super, ол супер дейді. I like football a lot and I'm very proud of my collection. What about you? Have you got a collection? Right back soon, Санжар дейді. Сен коллекция жинайсың ба? Сәлеммен Санжар дейді, иә? Осы сөздерді мына жерге жазамыз. Келесі екінші жаттығу Exercise 2. Read the text and complete the sentences 1-4. Текст оқып, мына 4 сөйлемді біз толықтырып жазуымыз керек. Бірінші, Sanjar is 11 years old. 11 жаста. He is from Kazakhstan. Ол Қазақстаннан. He's got a collection of Ермек Қуантаев's number 13. He's got a collection of football shirts. Оның футболкаларының коллекциясы бар. His favorite football shirt is Ермек Қуантаев's number 13 shirt for Қайрат дейді. Яғни осы сөздерді бос орындарға жазып шығамыз. Келесі, үшінші жаттығу punctuate the sentences. Яғни бұл жерде тыныс белгілері қалып кеткен, сол тыныс белгілерін дұрыстап жазуымыз керек. Бірінші, Where is Сәуле from дейді, сұрақ белгісі қалып кеткен. Екінші, she is Kazakhstan. Яғни бұл жерде нүкте қалып кеткен. Келесі, he hasn't got a long hair. Яғни he hasn't got a long hair. Осылай жазамыз. Келесі, he's got a camera, a pen and a cap. Яғни мына жерде бізде өтір қалып кеткен, иә? Мына жерде нүкте қалып кеткен. Келесі, writing an email about your collection. Өзің коллекцияң туралы хат жаз дейді. Мысал ретінде жаздым мұнда. Hi, I'm Нұрлан. Сәлем, мен Нұрланмын дейді. I'm from Астана, мен Астанадамын дейді. I'm 11 years old. Мен 11 жастамын. I've got a great collection. Менде керемет коллекция бар дейді. I've got comic books. Мен комик кітаптарын жинаймын дейді. Posters, caps and scarves. Комик кітаптарын, постерлерін және кепкалар мен қолғаптар жинаймын. What about you? Сен ше дейді. Have you got a collection? Сенде коллекция бар ма дейді. Right back and Нұрлан дейді. Осындай кішігірім хат жазсаңдар болады. Өздерің коллекция жинасаңдар, жинамасаңдар, мен коллекция жинамаймын деп жазсаңдар болады. Келесі төртінші жаттығу Exercise 4. Answer the questions in the plan, then write about a short email about your collection. Яғни бұл жерде де коллекция жайында жазсақ болады. Hi, my name is Gulnur. I'm 10 years old and I'm Kazakhstan. I've got a great stamp collection. I've got 200 stamps. They are from Britain, Portugal, China, Germany and Chile. I like stamps because they show interesting pictures. I'm proud of my collection. It makes me happy. What about you? What's your favorite hobby? Write back soon. It's Gulnur деп жазды оқушылар. Мысал ретінде жаздым сендерге, өздерің аттарыңды, жастарыңды өзгертіп жазсаңдар болады. Келесі 32-ші бет, бұл тақырыптың соңғы тапсырмасы. Бірінші тапсырма National Pride дейді. Look at the flag of Kazakhstan and read what the symbols on each team дейді. Яғни Қазақстанның туына қара дейді. Ол нені білдіреді? Жаз дейді, иә? Ондағы символдар нені білдіреді? Соны жазуымыз керек. Бірінші, the message of the flag of Kazakhstan is that the country is a place of unity, wealth and energy, freedom and culture.
Each part of the flag shows a different side of Kazakhstan. The golden sun shows its wheels and energy. The steppe eagle shows its freedom and power. And the pattern shows Kazakhstan is a land with traditions and culture. All of these parts are on a blue background which shows unity. In this way, the flag is portrait of the whole country. яғни осылай сипаттадық туымызды. Келесі екінші жаттығу exercise 2. Draw a flag for your class. What symbols are there? What is its message? дейді. The carrot football flag is a yellow diamond shape. The name is written in yellow on a red background. There is a football and the flags and some beams. яғни қайрат футбол командасының туын сипаттап жаздық. Келесі үшінші жаттығу төзі куиз дейді. Куизі орында дейді. Яғни 6 сұрақ берілген, сол 6 сұраққа жауап берсек болады. What is on the USA flag? ақштың флагында не бар дейді? Stars and strips. Жұлдыздар мен сызықтар бар. Келесі what can Iron Man do? Iron Man не істейді дейді? He can fly, ол ұша алады. Who's Ironmonger? Ironmonger деген кім? Iron Man's enemy. Железный человектің жауы. Келесі is a Union Jack the flag of the UK? Union Jack ол Ұлыбританияның туы ма дейді? Yes дейміз. What is in the center of the Kazakh flag? Қазақ флагының, Қазақстанның туының ортасында не бар дейді? A sun with beams around it and a golden steppe eagle under with. Келесі what is there on the flag of Wales? Wales'тың флагы андай дейді? A red dragon. Қызыл айдаһар. Осылай жазамыз оқушылар. Келесі төртінші жаттығу look at model 2 and write a quiz of your own дейді. Яғни бұл жерде де өзіміз куизді орындауымыз керек. Куиз құрастыруымыз керек. Екінші модуль осы living things тақырыбынан алған толық қорытынды куиз жасауымызға болады. Quiz Pepper Potts. Pepper Potts дегеніміз кім дейді? Iron Man's loyal secretary. Железный человектің оның көрмекшісі. Has Rapunzel got long hair? Рапунцельдің шашы ұзын ба дейді? Yes, she has. Дейміз. Has Yoda got big ears? Yodaның үлкен құлақтары бар ма дейді? Yes, he has. And what nationality are people from Spain? Испанияның адамдарының ұлты қандай дейді? Spanish дейді. Is Patrick's flag on the Union Jack? Yes, it is. болады. Are identical twins exactly the same? No, they are not. болады. Келесі бесінші жаттығу read the title of the song. What is the song about? Listen and complete дейді. Оқимыз, бос орындарды толықтырамыз. Жазып алсақ, мен астындағы тапсырмаға көшейін оқушылар. Яғни бұл жерде бізде the world is full of different places, different people, different faces. North and south and the east and the west. Where is the place you like best? Tall, short, fat or thin? Different color, hair, eyes and the skin. Men and the women, boys or girls. We are people of the same world. яғни бұл бізде өлең екен. Мынау сөздерді бос орындарға жазамыз. The song is about people of our world. Біздің әлемдегі адамдар туралы өлең деп жауап бердік. Келесі 6-шы жаттығу exercise 6. What is the song's main idea? Өлеңнің мағынасы не дейді? The song's main idea is that even though people are different, we are all part of the same world. Әлемдегі адамдардың түрлері әртүрлі болып келетінін жеткізгісі келген деп жаздық. Осымен оқушылар біздің бүгінгі сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақтарда кездескенше сау болыңдар.